Aşırı esik gününde tırgındar aliment öndürü, jer telimi az kamtılgan otbasılarga beriletin jardemakıga kol jetkizuge katısta suraktarın koydu. Solardın biri aul tırgına Jibek Yusupova. Ol mamandarga köktemgi su tasqını kezinde küйрүген шаруашылығы мен үй шығыны мәселесі 6 айдан бері шешілмей келе жатқанын жеткізді. Каналдың жағасында тұратын үйіміз, қожалығымыз бар, кішкентай өзіміз жеке шаруашылық. Сол суға кетті. Су бірден түн ішінде кетті, үйдің бәрін орта белінен алып кетті ғой бүткіл үйді. Соның салдарынан үйіміз құлады. Тастан салған үйіміз бар еді. Тонадан бері документ тапсырып, бәрін көрсетіп, оценка жасады. Сол оценканы да төлемейміз деп жаңаға. Сол мәселені шеше алмай осы кісінің қабылдауына кірдік. Риза болдық енді, мәселеміз шешетін болды. Иә. Документімізді алып, өзінің қабылдауына шақырып отыр. Бұл науқан жыл бойы өңірдің әр аумағында өткізіліп жатыр. Мұндағы басты мақсат халыққа құқықтық көмек көрсету әрі консультация беру. Тұрғындардың әр өтінішін адвокаттар мен әділет қызметкерлері жеке қарайды. Мәселелердің дені жеке сот орындаушыларына қатысты болыпты. Акцияға қатысушы азаматтар тегін кәсіби заңгерлік кеңес және құқықтық түсіндіру жұмыстарын жүргізген жандарға алғысын айтты. Бүгінгі шараға арнайы саланың мамандары жақсы жинақталып, ұйымдастырылып отыр. Себебі бұнда қарапайым халықтың көкейінде жүрген құқықтық мәселелерді әкімшілік, адвокаттық консультациялар, жеке сот орындаушылардың консультацияларын, сонымен қатар әділет департаменті мамандарының арнайы консультацияларын жақсы алды деп есептеймін. Әділет департаментінің негізгі жұмыс бағытының бірі халыққа заңгерлік көмек көрсету және ұйымдастыру болса, бұл процесс облыс аумағында үздіксіз атқарылып келеді. Ұйымдастырушылар осындай кездесулерде тұрғындар да белсенді болса дейді. Бұл құқықтық көмек көрсету жалпы әділет департаментімен ұдайы ұйымдастырылып келеді. Басқа аудандарға да барып ұйымдастырып жатырмыз. Жалпы айына 2 рет осындай ашық есік күндері ұйымдастырылды. Бұл енді ойлаймын, осы жердегі халықтың өзінің шеше алмай жүрген сұрақтарын бізге қойып, біздің бағыттар бойынша болған сұрақтар болса, болмаса басқа мемлекеттік органдардың сұрақтарын осы жерде қаралып, жаңаға халықтың өзінің заңға сәйкес ұсынымдарын алып, жауаптарын алып жатыр деп ойлаймыз. Мұндай шаралар үнемі ұйымдастырылып тұрады. Әділет кеңес береді. Акция саясында тұрғындар тек консультацияға ғана емес, әрі қарай кешенді әлеуметтік көмекке де жүгіне алады. Ақмарал Бесембаева, Қазбек Айтқалиев, жаңалық қызметі, Махамбет ауданынан.